Сәлем, достар, бізде бір дос Дос пайда пайда болды. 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 Бұның аты Морковка. Морковка, иә, бізбен бірге тұрады. Бұны жасы әлі сәби. Бұл 0-де. 0-де біздің қоян. Енді оның туған күні 23 октябрь. Иә, біз өзіміз таңдап алдық сол күнді. Өйткені ол күн бізде Жасиян туған күні. Екеуінің туған күнін бірге тойлаймыз, иә? Достар, бұл неше теңге алған комментарийдан жазыңдар. Иә, қаншаға алғанымызды жазыңыздар. Біз сіздер бізге подписка ете беріңдер. Иә, бізге тіркеліңіздер. Біз осы қоянды Кім подписаться етеді, соған біз сюрприз береміз. Үйді бүлдірмес үшін өйстіп памперс кигізіп қойдық, иә? Иә. Ой, тиіспе, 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 қорқады ол. Қоянға Ема мен жақсы, мен қасына отырса, бұл Қоянға. означает, мен жақсы көреді. Иә, қоянға. Тиіспе, Жаси, тиіспе, тиіспе. Заңғар жақсы көріп жатыр ол. Танысып жатыр заңғар. Заңғар, сипаламашы, саған мініп жатыр ол, көрейік. Давай, эрекция проверим его. Мынау қолмен берейін деп жатырмын, мынау бермейді маған. Мынау қыз. Әсіресе сен қыз. Қызғаншақ неме. Өзім ұстасам болмайды. Қолмен берейін жатырмын. Е, қолмен бердім. Е, Жасия, тартпа, болмайды. Бірінші видеода біз қоян не істеп жүрген қараймыз. Секіріп, сол, сосын подписка қылыңдар, сосын екінші видео шығады. Сәлем!